Қазақстан Республикасының ұлттық музейінде қазақтың ұлттық әшекейлері атты көрме ашылды. Мұрат Дүйсенов, Бақтияр Артықбаев, Сержан Бәшіров сынды отандық зергерлер ұлттық нақыштан ажырамаған заманауи үлгідегі әшекейлерді көрмеге ұсынды. Бұл бұйымдар дәстүрлі өнерімізді таныта отырып, көрерменді қазақ мәдениетімен жақындастыра түскен. Көрмені тамашалап, сіз де ұлы өнердің куәсі болыңыз. Қазақстан Республикасы ұлттық музейінде қазіргі заманның ең әйгілі мүсіншілерінің бірі Садық бен Давидтің түн ортасының арғы бет атты жеке көрмесі ашылды. Бұл Орталық Азия аумағында тұңғыш рет ұйымдастырылып отырған көрме. Экспозиция 3 инсталляциядан және мүсіннен тұрады. Әрбір инсталляция суретшінің ақиқатқа айналған ойы мен қиялының көкжиегін көрсетіп, өнерсүйер қауымды бірегейлігі мен таң қалдырады. Садық бен Давид дүниежүзіндегі кең танылған және көпшілік мойындаған өзіндік көркем стилін қалыптастырған. Оны мүсіндер жаратушысы деп атайды. Олай болса көрермен, көрмені тамашалауға асығыңыз. Бейнелеу өнерін бағалаушылар назарына қазіргі заманғы өнер мұражайы қорынан жауһарлар ұсынылмақ. Мұнда сіз Марат Тоқсейітов, Лариса Жанпейісова, Ақтоты Көлке, Бақтынұр Бүрдесбек сынды қылғалам шеберлерінің шоқтығы биік туындыларын тамашалай аласыздар. Олай болса көрермен, мұражайға келіп, алуан тақырыптан сыр шертетін картиналарды тамашалап, өнердің құдіретіне бағаңызды беріңіз. Қазіргі заман өнер мұражайында қолөнерші Таймас Мұқашевтың зергерлік өнімдері мен табиғи тастардан жасалған бұйымдарының көрмесі өтуде. Сән өнерінің тұңғиығына жеделейтін алуан түрлі әшекейлер күнделікті келушілердің еріксіз назарын аудартады. Алтын қолдардан шыққан айтулы дүниенің бағасын бірге берейік. Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті музейінде белгілі зергер Берік Әлібайдың халық қазынасының мұрагері атты жеке көрмесі өтуде. Мұнда қазақ батырларының қару-жарақтарын, сондай-ақ дәстүрлі қазақ қоғамына тән хандардың билік нышаны болып табылатын аса таяқтарды көре аласыз. Қазақ қыздарының әшекей бұйымдары да көрермендерді бей-жай қалдырмайды. Экспозицияда көрсетілген бұйымдардың барлығы маржан, малахит, лағыл, ақық сынды асыл тастармен безендірілген. Көрме қонақтарға қазақ зергерлерінің дәстүр жалғастығын, зергерлік өнер үлгілерінің әр алуандығын көрсетіп, Қазақстанның мәдени мұрасының ең бір жарқын беттерін паш етеді. Құдыс Қожа Миярова атындағы Республикалық мемлекеттік ұйғыр музыкалық комедия театры Юсупбек Мухлисовтың пьесасы желісіне құрылған «Қош жұлдыз» тарихи драмасын назарларыңызға ұсынады. Қойылымның сахналық нұсқасын дайындаған режиссер Мұхит Изимов. Спектакльді 1 желтоқсан күні сағат 18-де тамашалай аласыздар. Вернисаж галереясында кесте тігу өнерінің шебері Вера Погорелованың «Ғажайып әлем» деген атаумен жеке көрмесі өтуде. Мұнда автордың 2003 жылдан бүгінгі күнге дейінгі жасалған 50-ге жуық еңбегі қойылған. Шебер туындыларын тамашалаймын деушілерге галерея демалыссыз әрі үзіліссіз тегін қызмет етеді. Өткізіп алмаңыздар. Қазақстан Республикасының мемлекеттік Әбілхан Қастеев атындағы өнер музейі 16-19 ғасырдағы Батыс Еуропа өнері көрмесін тамашалауға шақырады. Батыс Еуропа өнері жинағы 750-ден аса кескіндеме, түп нұсқалы және басылымнан өткен графика, мүсін, сәндік қолданбалы өнері экспонаттарынан тұрады. Мұнда Италия, неміс, француз суретшілерінің еңбектері басым бөлікті қамтиды. Бүгінде бөлім экспонаттары жеке жинақтаушылардың сыйға тартқан еңбектерімен толықтырылған. Бұнда жаңағы патшалық Ресей кезіндегі жұмыс істеген суретшілер Репин, Суриков, Айвазовский, тағы да басқа мықты суретшілердің туындылары бар. Сонымен бірге советтік кеңестік кезіндегі тамаша туындылар да бізде сақтаулы. Бұл бізде бұл тұрақты экспозициялар қорымызда сақталып тұрған жұмыстармен жаңаланып отырады. Мысалы үшін осыдан 2-3 жыл, 5-6 жыл бұрынғы тұрған дүниелердің орнына жаңа дүниелер қойылған. Сондықтан көрермендерді біздің музейді көріп, бейнелеу өнерінің тамаша туындыларынан ләззат алуға шақырамыз.